Солтүстік Қазақстанда эпилепсия ауруына шалдыққан балалар саны артып келеді. Бүгінгі таңда осы сырқаттың азабын тартып келе жатқан 600-ге жуық науқас тіркеуде тұр. Солардың бірі 4 жасар Алихан Таласбай. Дәрі-дәрмектердің күшімен жүрген бүлдіршінің жағдайы күннен күнге нашарлап барады. Баланың болашағын алаңдаған ата-анасы көптің көмегіне жүгінуге мәжбүр. Екеуміз жинаймыз. Папасы көмектесші бізге. Алихош. 4 жасар Алихан Таласбай эпилепсия ауруына шалдыққан. Бүлдіршін күніне бірнеше рет талып қалады. 2 жасында былдырлап тілі шыққан бала қазір мүлде сөйлеуден қалған. Тәулігіне 3-4 рет одан да көбірек болатын. 20 рет кейін болатындар болды осындай талып қалатын. Талып қалады, соның басымен шұлғиды, сондай қатты құлаған кезде әртүрлі бір денесінде, бетінде жарақаттар болды. Солтүстік Қазақстанда Алихан секілді 600-ға жуық бала бар. Олардың жағдайлары жергілікті дәрігерлердің қадағалауында. Ақ халаттылар осы жерде дертіне шипа таппаған науқастарды Астана нейрохирургиялық орталығына жібереді. Ребенок однократно пролежал у нас в детской областной больнице. Алихан облыстық балалар ауруханасында бірнеше рет емделді. Енді оны астаналық ахалаттыларға қарату керек. Ол жақта емі табылмаса, квота беру жағы қарастырылады. Алиханның жағдайы күннен күнге нашарлап барады. Баланың өміріне отандық дәрігерлер араша болмаса, шетелде емделуге тура келеді. Осыны ескерген ата-анасы көпшіліктің көмегіне жүгініп, қаржы жинауға кірісіп кеткен. Өйткені ондағы операция құны 90 мың евро. Үйге келе жатқанда жұмыстан алдымнан жүгіріп шығып әке деп мені құшақтап үміттемін, со менің балам тәуір болады деп. Алиханым Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл.